Қазақстан мектептеріне оқушыларды өзін-өзі қорғаумен қауіпке қарсы әрекет ету дағдыларын үйрету сабақтарын енгізуді ұсынды. Сарапшылар төтенше жағдай кезінде күзет пен бейне бақылау, турникеттер қауқарсыз болуы мүмкін деп санайды. Ал бұл ұсынысқа ата-аналардың көзқарастары қандай? Бұл бала психологиясына әсер етуі мүмкін бе? Біліп көрдік. Еліміздегі ата-аналар ұйымы бұл ұсынысқа қос қолдап келісуде. Осындай тәрбие жолын бекітсек, еліміздегі балаларға төнетін қауіп біршама азаяды деп санайды. Ұсыныстың негізгі бағыты мектепті турникеттермен, бейне бақылаумен және терезелердегі торлармен жабдықтау емес. Балалардың өздеріне қауіпті тануға, оған қарсы тұруға және өздерін қорғауға дағдыландыру. Здесь комплекс. Самооборона это просто маленький. Өзін-өзі қорғау бұл баланың дайындығының белгілі бір бөлігі. Ең алдымен бала психикалық тұрғыдан дайын болуы керек. Ол қылмыскерлерді тани білу керек, ажырата білуі керек. Ол үйде жалғыз қалғанда, көшеде жалғыз жүргенде барлық жағдайды бақылай білуі керек. Мұның барлығы балаға ойын ретінде жүргізіледі. Денис Суслов пен қоғам қайраткерлері мектептегі дене шынықтыру алғашқы әскери дайындық секілді пән мұғалімдерін осы бағытта оқыту қажет деп санайды. Олар өз кезегінде мектеп барысында балаларға қауіпсіздік дағдыларын үйретеді. Мысалы, дене шынықтыру сабақтарында. Сарапшының айтуынша, бұл ұсыныс Германия мен Чехия елдерінде бірнеше жылдан бері қолданылып келеді және бұл бағдарламаны дәл қазақстандықтар әзірлеген. Ал осы ұсынысқа ата-аналардың ойы екіге бөлінді. Дұрыс қой, негізінде әркім өз баласы үшін қамқорлық жасайды ғой. Это большой плюс. Что за бред? Лучше пусть математику с русским преподают. Нафиг нам это самооборона. Психологтардың айтуынша, бұндай дайындықтар елімізге керек, бірақ бұл іспен нағыз мамандардың айналысқаны дұрыс деп санайды. Себебі әр баламен жеке жұмыс жасалуы керек. Обязательно учитывается. Әрқашан отбасылық жағдай ескерілу қажет. Егер бала мазасыздау болса, әрине мәселе туындауы. Бала ашыланмай жабылып қалуы мүмкін. Қорқыныштар пайда болады. Біреу кеп қала ма деп қорқып, секемденіп жүруі мүмкін. Балалар бұл сабақтардан соң сақ жүреді. Жаттықтырушылар нағыз әке тәрбиесін бере алады деп санайды ұсынушылар. Олар бұл ойды мәжіліс депутаттарына ұсынған. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна.